Елбасы алғаш Қазақстан Халық Ассамблеясын құру туралы жарлыққа қол қойған күннен бастап, аталған ұйым Қазақстанның қоғамдық саяси өмірінің бел ортасынан көрінді. Содан бері маңызды мемлекеттік шешімдер мен мемлекет басшысының бастамаларына қолдау көрсетіп келеді. Ал 1990 жылы құрылған Қазақстандағы Корей қауымдастығының өкілдері ассамблеяның алдағы 19-шы құрылтайына жан-жақты даярлануда. Сессия барысында талап-тілектер мен өтініштерін ортаға салып, елбасы жолдауын талқыламақ. Сондай-ақ, кәрістер қазақ елінің қонақжайлығына тәнті. Қиын-қыстау заманда пана болып, бауырына басқан ел бүгінде әлем таныған алпауыт мемлекетке айналды, дейді олар. 27 апреля 27 сәуір күні Қазақстан Халық Ассамблеясының кезекті құрылтайы шақырылып отыр. Барлығымыз бір кісідей атсалысамыз. Өйткені отанымызға айналған Қазақстанның болашағы мен ұлтаралық татулығы біз үшін маңызды.